Тусау кесер салты шариғатқа қайшы ма? Қазақтың салт-дәстүріне келетін болсақ, қазақтың салт-дәстүрінде көптеген дәстүрлер бар. Осы дәстүрлер жалпы шариғат дәстүрге қалай қарайды? Шариғатымызда да салт-дәстүрге егер де дінге қайшы келмейтін болса, оған тыйым салмайды. Ислам келерін алдын арабтарда дәстүрлер болатын. Жақсы және жаман дәстүрлер болатын. Жаман дәстүрлер не қылды? Салт-дәстүрлер дініміз қайтарды, шектеу салды. Ал егер жаңағыдай жақсы дәстүрлер не қылды? Керісінше оны қолдады, тіпті оны қуаттады. Соның бірі мысалы арабтар келген қажыларға су беретін, тамақ беретін, қонақ етіп күтетін. Міне сол секілді жаңағыдай жақсы дәстүрлер дініміз құптады. Сол секілді егер де дәстүр дінге қайшы келмейтін болса, дініміз оған шектеу қоймайды иншалла. Міне сол дәстүрдің бірі қазақ халқында қалыптасқан дәстүрдің бірі тұсаукесер. Мысалы қазақ халқы бала мысалы енді жүре бастаған уақытта аяғына жіп байлап, сол алдына түрлі Құран қойып, домбырасын қойып, сондай бір заттарды қойып, жақсы ниет қой. Кескен уақытта, сол жіпті кескен уақытта жаңа кішкентай бала қайсысын алады екен, баланың былай айтқанда келешекте бала ғалым бола ма екен, немесе өнер адамы бола ма, немесе сауда адамы бола ма, сондай мәселеде неғылады, тұсауын кесіп, балдарды жаңа тұсаукесер тойын жасайды. Бұның дінге қаншалықты қайшылығы немесе дінге қайшы емес па? Келетін болсақ, бұл жерде дінге қайшы келетін тұсы жоқ. Сол үшін де бұл тұсаукесер былай айтқан уақытта болады, жасауына болады иншалла. Шариғатта бар, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям хадисінде келеді. Юъджибуни фаъл дейді. Мені фаъл таң қалдырады дейді. Омал фаъл, фаъл деген не деген уақытта пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям жақсы сөз деп айтты. Бұл жерде қазақ халқында тұсаукесер уақытта жақсы сөз және жақсы ниет. Иншалла баланың осындай тұсауын кесетін болсақ, бала иншалла ғалым, қари, осы елге қызмет қылатын ел қайраткері болады деген олар не жақсы сөз болады, көрдіңіздер ме? Сол үшін бұл пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтты, жақсы сөз мені таң қалдырады деді ме? Иншалла жақсы сөз қазақ айтады. Жақсы сөз жарым ырыс дейді. Қазақтың сөзі бар. Сол үшін иншалла бұл жерде шариғатқа қайшы келетін тұстары жоқ. Иншалла сол үшін тұсаукесер болады иншалла.